Баршаңызға сәлем қыздар. Бүгін сіздермен творожный сочниктің рецебімен бөлісе кетейін. Қыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Жақындарыңызды осындай тәттімен қуантыңыздар. Творожный қосылған песочный тестомен жасалған сочниктің рецебімен енше бөлісе кетейін. Ең алдымен ұнымызға шекерімізді қосып аламыз. Шым-шым тұзымызды және бір қасық чайный ложка разрыхлителімізді қосып, морозиліктен алынған сливочный масламызды осылай пышақпен майдаласаңыздар болады, немесе теркімен өткізсеңіздер болады. Ең бастысы майымызды осылай ұсақтап алып, ұнымызбен араластыру керек. Маған осылай пышақпен ыңғайлы, сіздер өз қалауларыңыз бойынша істесеңіздер болады. Барлық майымызды осылай ұсақтап аламыз. Бұл майымыз морозиліктен алғандықтан туралуы қиын болып тұр. Барлық майымызды ұсақтап аламыз. Песочный тестоның маңыздысы осы майды қолданар кезде проценті жоғарғысын, ең аз дегенде 72% қолдану керек. Енді ұнымызды жақсылап араластырып аламыз. Майымыз ерігенше осылай араластырасыздар. Майымыз ерігенде ұнымыз сарғыш түске боялады. Талқан тәріздес болады. Міне біздің ұнымыз, майымыз жақсылап араласты. Байқасаңыздар, сарғыш түске боялып тұр. Енді бұған 20% қаймағымызды қосамыз. Және жұмыртқамызды қосамыз. Енді осыдан қамыр елейміз. Қамырымызды жарты сағатқа морозилікке салып қойыңыздар. Өйткені май болғандықтан жақсылап жайылу керек. Енді творогымызды дайындайық. Творогымызға шекерімізді қостық. Кукурузный крахмалымызды қосып аламыз. Және бір жұмыртқаның сарысын қосамыз. Блендермен жақсылап араластырып аласыздар. Творогымыз бір қалыпқа келді. Енді қамырымызды жайып, жұқа қып жайып қоймаңыздар. Қалың қатты жұқа болмасын. Міне осындай шеңбер қып кесіп аласыздар.
Қалған қамырымызды қайтып жинап, қамыр қып илеп қойсаңыздар болады. Енді оған дайын болған начинкамызды ішіне салып, қыздар бұл жерде творогты көп қосып жүрген екен. Көп қоспаңыздар, өйткені творогтың сыртына ағып кетуі мүмкін. Екі шетін қысуды ұмытпаңыздар. Бұдан шамалы азғантай қосыңыздар, өйткені творогы сыртына ағып кетеді. Міне бізде осындай творожныйымыз дайын болды. Енді бетін жұмыртқан мен жауып шығасыздар. 180 градуста 30 минутқа пісіріп шығасыздар. Менде дәл осы рецептпен 50-ден астам сочниктер шықты. Астарыңыз дәмді болсын.